Анаңның саған ең жиі айтатын сөзі? Сабақ оқы. Анамның жиі айтатын сөзі: сабағыңды оқы. Балам, сабағыңды оқыдың ба? Сабағыңды оқы. Анасының жиі айтатын сөзі: сабағыңды оқы. Сен қалай өтті, сабағың қалай өтті? Сабағыңды оқы және баланы қара. Сабағыңды оқы. Анамның ең жиі айтатын сөзі: сабағыңды дұрыстап оқы, балам, дейді. Телефон таста, сабағыңды оқы. Сіңілдеріңді ойнат. Сабағыңды оқы, дастарханның үстін жина. Сабақ оқы деймін. Сабағыңды оқы. Сабағыңды оқы. Сабағыңды оқы. Сабағыңды оқы. Сабағыңды оқы. Қолғанатым. Сабағыңды оқы. Сабағыңды оқы. Баланы қара. Анаң сені қалай еркелетеді? Жаным, ботам, күнім. Әкентайым деп еркелетеді. Балапан. Мал тауарым деп еркелетеді. Жұмағым дейді, ангелочкам дейді. Муси деп көбісі. Айсиком, ботам дейді. Әртүрлі сөздермен еркелетеді. Адита деп айтады. Санжогым мен. Ақылшым деп еркелетеді. Инжикон, Инжитай, асыл тасым. Дико дейді. Мал тауарым дейді. Қызым. Арайкам, қызым. Жаным. Балапаным. Еркетайым. Аярум деп. Балапаным деп. Ботам деп жиі айтады. Анаңның дайындаған ең дәмді тамағы қандай? Лағман. Жаным. Барлық тамағы дәмді болады. Анашымның барлық тамақтары ұнайды. Қуырдақ. Барлық тамағы дәмді анасының. Барлық тамағы дәмді. Гречка және манты, суп, пельмень. Кез келген тағамы дәмді. Ол барлық тамағы маған ұнайды. Қуырдақ. Анамның барлық тағамы дәмді. Палау және де сорпа. Барлығы. Манты. Мен анамның әр тамағы ұнайды. Барлығы. Лағман. Барлығы. Борықталған картошка. Барлығы. Манты. Котлет. Анаңды мерекесімен құттықта. Мама, мерекеңіз құтты болсын. Анашым, мерекеңізбен, сізге зор денсаулық тілеймін. Анашым, 8 наурыз құтты болсын, сенің мейрамың ғой. Анашым, мерекеңіз құтты болсын. Анашым, мерекеңіз құтты болсын. Анашым, келе жатқан мерекеңізбен құттықтаймын. 100 жасаңыз, аман болыңыз. Анашым, келе жатқан 8 наурызбен және мен сізге көп алғысымды білдіремін. Анашым, сізді 8 наурыз мерекесімен құттықтаймын. Анашым, мен сізді 8 наурыз мерекеңізбен құттықтаймын. 100 жасаңыз, ауырмаңыз, сау болыңыз. Анашым, мерекеңізбен, 8 наурыз құтты болсын. Анашым, 8 наурыз мерекеңізбен құттықтаймын. Әрдайым осылай алдымызда күліп ойнап жүре беріңіз. Сізге зор денсаулық тілеймін. Анашым, сізді 8 наурызбен құттықтаймын, аман сау жүре беріңіз. Анашым, 8 наурызбен, өмір жасыңыз ұзақ болсын. Анашым, 8 наурызбен құттықтаймын. Анам, 1 наурыз алғыс күні құтты болсын, сізге мың алғыс, алғыс. 8 наурыз әйелдер күні құтты болсын. Анашым, келіп жеткен мерекеңізбен. Анашым, 8 наурыз құтты болсын. 8 мартыңыз құтты болсын, наурызыңыз құтты болсын. Мама, келе жатқан 8 наурызмен. Анашым, мерекеңізбен. Мама, 8 наурыз құтты болсын. Анам, анашым, мен сізді 8 наурызбен құттықтаймын. Ана, сенің ақ жүрегің мейірімнің мекені. Балаң түгіл, далам түгіл, бәрі сыйып кетеді. Бірақ тамшы ақ сүтіңнің табылар ма өтеуі? Ана, сенің әлдиіңе қандай әуен жетеді? Ана, сенің бір тал аппақ шашыңда бейнет бар ау татитын мың ғасырға. Ана, сенің бір тамшы көз жасыңда мұхиттан да ауыр мұң бар расында. Бақытты өмір тарту етші, тәңірім, бізге өмір тарту еткен асылға.